Assalamu alaikum, hurmetli körmen. Ұлт арнасының эфирінде ақпарат студияда Дархан Рахымжан сурд аудармада Шырын Жанғабыл. Мемлекет басшысы жұмыс сапарымен Абай облысына барды. Осыдан бір сағат бұрын ғана президент жергілікті жұртшылықпен кездесу өткізіп, жаңадан құрылған аймақты дамытуға ден қойды. Қасым Жомарт Тоқаев әкімдік пен үкіметке Семейде жылу электр орталығын салуды тапсырды. Себебі қаланың инфрақұрылымы әбден тозған. Жазда ыстық су жоқ, ал қыста үйлер жылынбайды. Қаладағы жылу электр орталығынан шығатын зиянды қалдықтар ауаны шектен тыс ластап жатыр. Бұл мәселелерді түпкілікті шешетін уақыт жетті, деді президент. Сонымен қатар облыста 65 денсаулық сақтау нысаны, 11 мектеп және 14 балабақша салынады. Мемлекет басшысы кездесуде әлемде болып жатқан күрделі геосаяси ахуалға да тоқталды. Оның сөзінше шетелде біздің жетістіктерімізді көре алмайтын адамдар аз емес, тіпті ақпараттық шабуылдар да ұйымдастырылған. Осындай жағдайда бүкіл ұлт болып ұйысып бірігуіміз керек екенін еске салды. Ya, президент сапары жалғасып жатыр. Бүгін Семейде заңғар жазушы Мұхтар Әуезов пен оның шәкірті Абайтану өлімінің негізін салған Қайым Мұхамедхановқа ескерткіш ашылады. Сонымен қатар президент 20 жылдық тарихы бар Қазақ даласындағы алғашқы мұғалімдер семинариясы қазіргі Семей педагогикалық колледжіне барады деп жоспарланған. Бұл туралы алдағы шығарылымдарда толығырақ мәлімет береміз. Жалғастырайық. Премьер-министр экономиканы демонополизациялау жөніндегі комиссияның кезекті отырысын өткізді. Жиында бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігінің төрағасы Марат Омаров қазір өзара келісіп, жоғары баға қою секілді жайттар әлі сақталып отырғанын жеткізді. Айтуынша, осы факт бойынша ұлттық сараптама және сертификаттау орталығына қатысты тергеу жүргізіліп жатыр. Сондай-ақ, сұйытылған мұнай газын сақтау паркінде жоғары баға белгілеу деректерінің анықталғанын айтты. Әлихан Смайылов осы бағыттар бойынша жұмысты жалғастыруды және оның қорытындысы бойынша тиісті ұсыныстар дайындап, комиссия қарауына шығаруды тапсырды. Бүгін таңертең Тараз қаласында өрт шықты. Қызыл жалын қаладағы ірі базарлардың бірін шарпыған. Өңірдегі әріптесім Нұрдос Болатұлы байланыста. Нұрдос, өрт сөндірілді ме? Иә, Дархан, тілсіз жау Мәмбет Батыр көшесіндегі Береке базарының асханасы мен дүңгірш сауда дүңгіршегінен басталған. Таңғы сағат 7-ден аса күшейген өрт қою қара түтінге ұласты. Жалпы сөндіруге 56 төтенше жағдай қызметкер мен 13 техника жұмылдырылды. Мамандардың айтуынша өрттен 22 сауда орны күлге айналған. Қызыл жалын жалпы алғанда 600 шаршы метрдей аумаққа жайылған. Төтенше жағдай қызметінің мамандары бір сағаттың ішінде тілсіз жауды сөндіріп үлгерді. Абырой болғанда өрттен зардап шеккендер жоқ. Қазір арнайы мамандар өрттің шығу себептерін анықтап жатыр. Мендегі ақпар, қазірге осы толық мәліметті алдағы шығарымда да айтатын боламыз. Рахмет, ақпарат күтеміз. Жалғастырайық. Ақтөбе облысының Қырымтау қаласында болған өрттен 4 адам зардап шекті. Оқиға өткен түні сағат 1-лер шамасында болған. Қызыл жалын алдымен жер үйлердің біріне тиесілі сарайды шарпыған. Одан соң жапсарлас тұрған гаражға өткен. Салдарынан сол маңдағы жеңіл көліктің түгі қалмай жанып кетті. Оның газ қондырғысы болған. Абырой болғанда ол жарылған жоқ. Өкінішке орай үй иесі мен ұлы және жазғы сарайды жалдап тұрып жатқан 2 адам күйік шалып ауруханаға түсті. Бәрінің де жағдайы ауыр. Жалғастырайық. Жастар Ұлытау өңірінің экологиясын жақсартуға ат салыспақ. Тұрақты даму жер қоры қоғамдық жастар бірлестігі осы бағыттағы жобаларды қолға алды. Қор жетекшілері Ұлытауға өңірінің жастарымен кездесті. Өңірде қандай экологиялық, әлеуметтік және экономикалық проблемалар барын анықтады. Бастаманы Біріккен Ұлттар ұйымы қаржыландырады. Үздік жобаларға 1 миллион теңгеге дейін қайтарымсыз грант беріледі. Аймақта су тапшы, әрі сапасы сын көтермейді. Салдарынан жер құрғап жатыр. Әзірге 2 жобаға қаржы құю көзделген, бірі Қаражал қаласындағы аумақты көгалдандыруға бағытталған жоба болса, екіншісі Ұлытау ауылында тартылып жатқан туған маңайына ылғалды ұстап тұратын ағаш отырғызу. Тұрақты даму және жер қоры жастары қоғамдық бірлестігі экологиялық, әлеуметтік, экономикалық проблемаларды шешуге бағытталған жобаларды қолдап, Ұлытау облысына инвесторлармен тартумен айналысады. Қоқысты тастамай, қаланың жалпы барша тазалығына атсалысу мақсатында конференция өткізілді. Енді қазақстанда біздің құрылып жатқан қоғамдық бірлестігіміз әртүрлі бағытта жұмыс жасайтын болады. Бұл бағытта жастарға бағытта, жастардың бағытында, волонтерлік бағытында болсын, жастарды қолдау бағытында болсын және де кәсіпкерлік бағытында үйрету болсын. Осы бағытта біз алдағы уақытта жұмыс жасайтын боламыз.
Қазақ даласына 3 ғарышкер қонды. Олар мінген Союз кемесінің капсуласы Жезқазғаннан оңтүстік шығысқа қарай 150 шақырым жерге бейсенбіде табан тіреді. Ресейлік космонавттар Олег Артемов, Денис Матеев және Сергей Корсаков Байқоңырдан халықаралық ғарыш станциясынан наурызда аттанып, 195 күннен кейін оралып отыр. Экипаж қонысымен оларға дереу тікұшақпен қолдау командасы жетті. Медициналық тексеруден кейін ғарышкерлер Мәскеу маңындағы жұлдызды қалашыққа ұшып кетті. Қазір орбиталық станцияда 6 астронавт қалды. Олардың біреуі Еуропа ғарыш агенттігінен, 4-теуі NASA-дан, біреуі Ресейден. Түркияның Изник қаласында 4-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындары басталды. Ашылу салтанатында Түркия президенті Режеп Тайып Ердоған қатысушыларды пандемия кесірінен тоқтап қалған сайыстың қайта жандануымен құттықтады. Ал қазақстандық спортшыларға сәттілік тілеу үшін мәжіліс төрағасы Ерлан Қошанов арнайы келді. Жарысқа біздің елден 50 спортшы барды. Көкпар қазақ күресі мен садақ атудан сайысқа түседі. 2 жылда бір рет өтетін бәсекеге 100-ден аса елден 3,5 мың спортшы қатысып жатыр. 2014 жылдан бері көшпенділер ойыны Қырғыз елінде өтіп келген, тұңғыш рет биыл Түркияда ұйымдастырылды. Сайыс 4 күнге созылады. Ұлы дала жорығы марафон бәйгесі мәресіне жетті. Аламанға қатысушы шабандоздар киелі Түркістан шаһарына ат басын тіреді. Елордадан жолға шыққан шабандоздар 1200 шақырымды бағындырды. Әр командадан марафон бәйгеге 5 сәйгүлік қосылды. Олар күніне 100 шақырымды бағындырып, 600 шақырымдан кейін аттарды ауыстырып отырды. Сайыстың соңғы күні 4 команданың жүйріктері мәре сызығын кесті. Ұлттық спортты ұлықтаған шабандоздарды жанкүйер қауым ыстық ықыласпен қарсы алды. Биыл алғаш рет өткен марафон бәйгеде қазақтың қазанатын дәріптеген жеңімпаздар Түркістанда марапатталды. Командалық есеп бойынша Маңғыстаудың Көк Мойнақ командасы бас бәйгені алды. Ұзақ жолға мойымаған шын мықтылар 24 миллион теңгенің сертификатын иеленді. Екінші орын Жетісу өңірінің командасына бұйырды. Олар 12 миллион теңге ұтып алды. Ал Түркістан облысы Теріскей командасының шабандоздары 9 миллион теңге сыйақыны қанжығаға байлады. Жарысты ұйымдастырушылар ұлттық спортты жаңғырту арқылы халықтың рухын көтеруге болатынын айтады. 12 күн 1200 шақырымды атпен жүріп өту оңай емес. Ол жаказы мен енді оны сразу жеңіл өттік десек өтірікке болады. Талай атауамыздың атпен жүріп өткен жерін сезінгендей болдық шынымен де. Тарихтың бір бөлшегінде қалдық деп есептейміз өзімізді. Қуаныштымыз, Аллаға шүкір, аттарымыз аман есен келді, жеткізді. Елордамыздан тура 20 команда бастаған болатын. Өкінішке орай қазір міне ел Түріктің бесігі келі Түркістан қаласына ондан аса аймақтың өкілдері келіп жетті. Бір жыл бойы біздің шабандоздарымыз дайындалып, бізді мүмкіндік жасап қолдау беріп, келесі жылға осы жобаны жалғастыратын кезде біздің толық 20 командамыз кем дегенде өз мәресіне жетеді деген ешқандай күмән жоқ. Құрметті көрермен, әзірге айтарымыз осы. Алда ауа райы мәліметі.